Жәмилені полиция алып кетіп бара жатты. Оның артынан Осман көз жасын көлдетіп жүгірді. Мені тастама, кетпеші, анашым, деді ол, жан даусы шығып. Жәмиле жүрегі езіле баласын құшағына басты. Ол өзін сабырға шақырып, жылама балам, мен жақында қайта ораламын, деді, даусын жұмсартып. Алайда Осман да, өзге балалары да анасын полиция алып кетіп бара жатқанына үнсіз жылап мұңайды. Осы көріністі сырттай бақылап тұрған Алидің де жүрегі ауырды. Басқа тұтқындармен анасын көлікке мінгізіп түрмеге алып кетті. Анасын қимай балдары жылап қалды. Сол жерде Берин Ахметті байқап, оған жақындап, өзінің уайымын бөлісті. Ахмет оны сабырға шақырып, бізге жақсы адвокат табу керек. Менің танысым бар, сол көмектесуі мүмкін, деді. Осы кезде Али мәселені шешу үшін ауруханадағы Каролинге барып, жағдайды одан әрі ушықтырғанына ызаланып, сен не істегеніңді түсінесің бе? Жәмилені түрмеге жапты деп наразылығын білдірді. Ал Каролин болса, ол мені өлтіре жаздады деп ақталып әлек болды. Түрме қызметкері тұтқындарға әшекей бұйымдар мен жеке заттарын шешуді бұйырды. Бірақ Жәмилеге келгенде түрме қызметкері оның неке жүзігіне қарап, бұл өзіңде қала берсін, деді жұмсақ үнмен. Жәмиле көзінде жас тұнып камераға кірді. Ол үшін бәрі бейтаныс, суық әрі қорқынышты еді. Бұл кезде балаларға Хасифе әжесі қарайласып қалды. Университет асханасында Ахмет пен Берин сөйлесіп отырған кезде, Кахан жандарына келіп, Ахметке қарап мүмкіндікті пайдаланып, Беринді көндіріп алған шығарсың деп мысқылдай күлді. Берин оған қабағын түйіп, шектен шықтың, не айтқың келеді, деді. Ахмет пен Кахан сөзден төбелеске көшпек болғанда, Берин Ахметке қарап оның сөздеріне мән берме дейді. Кахан Беринге қарап, анаңның басына түскен келеңсіздікке шүкір деп тұрған шығарсың. Соның арқасында екеуің құшақтасуға сылтау таптыңдар, деді мырс етіп. Бұл сөзге ашуланған Берин оның бетінен шапалақпен салып жіберді. Ахметке мән берме деуші едің, бірақ өзің одан да қатты мән беріп тұрсың. Бұл енді үнемі қайталана беретін болады, деп Кахан кетіп қалады. Түрме ішінде Жәмилемен бір камерада отырған әйел одан, саған қанша жыл берді, бұл жердің басшысы біз боламыз, деп, ол Жәмиленің таза төсек жаймасын алмақ болғанда, Хатиджи есімді әйел араша түсіп, ол әйелден төсек жаймасын алып қояды да Жәмилені шайға шақырды. Бұл кезде Али Каролинмен тағы кездесіп оған, арызды қайтып ал деп шүйлікті. Каролин оған суық қабақпен қарап, егер Жәмиле ажырасуға қол қойса, арызымды қайтарып аламын. Сол кезде бәрі тынышталады, деді кесіп. Университет маңында Кахан мен Ахмет тағы кездесіп қалады. Кахан оған қарап, Берин саған лайық емес. Түріңе қарасаң, өзіңе сай қызды тауып алуың керек, деді мысқылмен. Бұл сөзге Ахмет шыдай алмай, Кахан екеуі жұдырықтасып кетті. Дәл сол сәтте Берин жетіп келіп, екеуін ажыратып, жетер деп қатты дауыспен айқай салды. Екі жігіт бір-біріне ызамен қарады. Берин асығыс үйге кіріп, қуанышты хабар жеткізді. Ол адвокат тапқанын, енді аналары Жәмилені түрмеден шығарып алатынын айтты. Бірақ бұл жаңалыққа ешкім ерекше қуанбады. Анасы Хасифе үнсіз ғана тыңдап, ештеңе деместен үйден шығып кетті. Дәл сол сәтте сыртта таксиден түскен Али үйге кіруге ұмтылды. Алайда балалары оның босағадан аттауына мүмкіндік бермеді. Ашулы жанжал басталып, әрқайсысы ауыр сөздермен бір-бірінің жүрегіне жара салды. Осман ештеңе деместен, әкесінің жүзіне мұңды көздермен ұзақ қарады. Али ұлына жақындамақ болғанда, ол артқа шегінді де, көз жасы мөлтілдеп, суық үнмен әкесіне жақындамауын өтінді. Ал түрмеде Жәмиле азапты күндерді өткеріп жатқан еді. Камерадағы екі әйел оны билеп төстеуге тырысып, өз айтқандарына көндіруге ұмтылды. Бірақ Жәмиле үнсіз қарсылық танытпай, сабырмен шыдап бақты. Кеш түскенде Али теңіз жағасына барып, көңіліне медеу іздеді. Жағалауда отырған балықшыға мұңын шақты. Балалары оны үйден қуып шыққанын, ал кенже ұлы тіпті жақындауға да қорыққанын айтып, ауыр күрсінді. Таң атқанда түрме күзетшісі Жәмилеге күйеуінің келгенін хабарлады. Бірақ Жәмиле жүзін бұрып, оны көргісі келмейтінін айтты. Түрме сыртында Али кенже қызы Беринді көріп қалды. Бірақ қыз әкесіне салқын дауыспен енді бұл жерге келме деп кесіп айтты да, артына қарамай кетіп қалды. Берин түрме ішіне кіріп, анасымен кездесіп, адвокат тапқанын сүйіншілей жеткізді. Алайда анасының жүдеу, соққы тиген жүзіне көзі түскенде, жүрегі сыздап, үрейлене бетіне үңілді. Жәмиле тек жай ғана құлап қалғанын айтып, қызының уайымдауын қаламады. Осы уақытта Али бұрынғы әйелін түрмеден шығару үшін Каролинге тағы барды. Бірақ ол арызын тек ажырасуға келсе ғана қайтып алатынын кесіп айтты. Каролин үшін Жәмиле түрмеде қанша жыл отырса да бәрібір еді.
Али бұл жағдайды балаларға түсіндіру үшін үйіне жасырын кіріп, анасына өтініш айтты. Ол Биринді көндіруге көмектесуін сұрады. Осы кезде сыртта Сонер мектептен қайтып келе жатқан Айлинді күтіп отыр еді. Айлин оны алыстан көріп, ағасына кете бер деп, өзі бөгеле тұратынын айтты. Сонер екеуі көлікте сөйлесті. Айлин оның бірде келіп, бірде жоғалып кететінін айтып, кім екенін сұрады. Бірақ жігіт мұның бәрін кейінірек түсіндіруге уәде берді де, визиткасын ұстатты. Келесі күні Бирин түрмеге барып, анасына әкесінің шартын жеткізді. Бирин сыртқа шыққан кезде, түрме алдында әкесі күтіп тұр еді. Жәмиле мен Али бетпе-бет келді. Екеуі үнсіз бір-біріне қарады. Бұл көзқараста өкпе, сағыныш, түсініспеушілік, мүмкін кешірім де бар еді. Сол күні Бирин мен Ахмет асығыс адвокат кеңсесіне бет алды. Көше бойымен жүріп келе жатқанда, оларды алыстан белгісіз адамдар аңдып келе жатты. Бірақ екеуі бұл жайлы білместен маңызды кездесуге асығып бара жатты. Адвокат кеңсесінде олар ата-аналарының ажырасу мәселесін талқылады. Бирин анасының түрмеден шығу үшін әкесінің талабын қабылдауға мәжбүр екенін түсіндірді. Ахмет заң тұрғысынан мәселені қалай шешуге болатынын сұрап, адвокаттың пікірін тыңдады. Кездесу аяқталып, екеуі кеңседен шықты. Бірақ дәл сол сәтте күтпеген жерден қатты жарылыс болды. Бұл қастандық митинг ұйымдастырушы Ахметтің көзін жою үшін жасалған еді. Осы уақытта түрмеде Али Жәмилемен кездесіп, Каролиннің талабын жеткізді. Егер ол ажырасуға келсе, арыз қайтып алынатынын айтты. Ауыр күрсініп, енді олардың бірге бола алмайтынын мойындады. Бірақ Жәмиле нық сеніммен күйеуіне тіке қарап, ажыраспайтынын мәлімдеді. Али байыппен ажырасу керектігін, бұл екеуіне де бостандық сыйлайтынын түсіндірді. Алайда Жәмиле бұл шешіммен келісе алмады. Ол ашуланып, Алидің отбасын ойламағанын, шетелдік әйелмен көңіл көтеріп, енді өзін ақылды адам етіп көрсеткісі келетінін бетіне басты. Ашу үстінде ол даусын көтеріп, оны ақымақ деп айыптады да, есіктен шығып кетті. Жарылыстың болғанын естіген Айтен мен Кахан ауруханаға қарай асықты. Олар жеткенде Бириннің аяғы жараланғанын көрді. Кахан қатты алаңдап, оның жанында болғанда қарсы беттен Ахметтің келіп тұрғанын байқап, бірден жүзі өзгеріп сала берді. Ол сыртта күтетінін айтып ауруханадан шығып кетті. Ахметтің адамдары жарылысты зерттеп, оның жай ғана оқыс оқиға емес, әдейі ұйымдастырылған қастандық екенін анықтады. Олар бұл әрекетті қорқыту мақсатында жасалған ескерту ретінде түсінді. Себебі олар анархистер мен саясаткерлер еді. Кахан көлігіне отырып, іштегі сезімін тежей алмай, көзінен еріксіз жас шықты. Ішкі арпалысын байқап қойған Айтен көлікке мініп, не болғанын сұрады. Бірақ Кахан ашу үстінде Айтенге қарап, Бириннің басына төнген қиындықтарды ойлап, ызаланып, бәріне Ахметті кінәлады. Оның өміріне бұл саясаткер кіргелі бері басына бәле арылмағанын айтып, ренішін білдірді. Ал Ахмет өз кінәсін мойындағандай күй кешті. Іштей өзін кінәлап, барлық оқиғаға себепкер болғандай сезінді. Алайда Бирин оған бұл жарылыстың өзі үшін емес, Ахметтің өзіне қарсы ұйымдастырылғанын айтты. Ол болмағанның өзінде дәл осындай жағдай қайталанатынын түсіндірді. Ауруханадан шыққан соң, сыртта оларды Ахметтің анасы күтіп алды. Сол күні әкесі Биринді іздеп университетке келді. Онда Кахан оны тоқтатып, жарылыста Бириннің қандай жағдайға түскенін айтып берді. Әңгіме барысында ол Ахметтің жаман жақтарын айтып, Алидің оған деген сенімін мүлде жоюға тырысты. Осылайша ол Алимен танысып, оған Ахмет жайлы кері пікір қалыптастыруға бар күшін салды. Ауруханадан шыққан Бирин Ахметті үйіне ертіп келді. Оларды есіктен әжесі күтіп алды. Шай ішіп, олар болған оқиғаны талқылап отырған сәтте, кенет есік қағылды. Бұл оның әкесі еді. Ол босағада тұрып, Ахметтің тозған аяқ киімі мен ескі күртешесін көзбен шолды. Көзқарасы суық әрі сенімсіз еді. Бірнеше қадам жасаған соң, бөлмеге кіріп, ауыр үнмен Ахметтің бұл үйге кіруге қандай құқығы барын сұрады. Ол қызын басын бәлеге қалдыруға тырысып жатқанын айтып, оны үйден қуып шықты. Бирин сыртқа жүгіріп шығып, Ахметтің артынан кешірім сұрады. Бірақ Ахмет оның кінәсі емес екенін айтып, үнсіздікпен кетіп қалды. Үйге кірген Бирин әкесінің бөлмесінің есігін қақты. Әкесі есікті іштен бекітіп алған еді. Ашуға булыққан Бирин ашық тұрған жарасына тұз сепкендей ауыр сөздер айтып, отбасының берекесін бұзғанын бетіне басты. Бір сәтте Бириннің денесі босап, иесінен танып құлады. Осы уақытта Али балдарының сәби кезіндегі суреттеріне қарап көзіне жас алып отыр еді. Бірнеше уақыттан соң есік қоңырауы соғылды.
Әжесі барып ашқанда табалдырықта Мете мен Айлин сабақтан келген бойы еді. Кішкентай Осман үрейлі жүзбен оларға үйде болған жағдайды айтып берді. Мете мен Айлин асығыс жоғарыға көтерілді. Жерде ес-түссіз жатқан Беринді көріп, екеуі де үрейленіп қалды. Оның аяғы жараланып қалғанын көрген Мете бірден әкесін айыптады. Ол ашумен жатын бөлменің есігін қақты. Бірақ әжесі оны тоқтатып, мұның әкелерінің ісі емес екенін айтты. Барлығы жабылып, есінен танып қалған Беринді жатын бөлмеге көтеріп апарды. Ал Али сол түні өз бөлмесінде отырып, өткен-кеткенді есіне алып, өкініштің ащы дәмін сезінді. Ол өз қателіктерін мойындап, іштей арпалысып отырды. Түрмеде отырған Хатиджа Джамилеге басу айтып, ақылын қосты. Ол темір тордың қауіпті екенін, ұзақ отырудың болашағына балта шабатынын ескертті. Оның бостандыққа шығуына мүмкіндік бар екенін айтып, оны жақсылап ойлануға шақырды. Джамиле үнсіз тыңдап, терең ойға батты. Кеш батқанда Хасифе немерелерімен қоштасып, ертең қайта келетінін айтып, өз үйіне қайтты. Ол кеткен соң, Али балаларын жинап, маңызды жаңалықты жеткізді. Ол енді аналары Жәмилемен бірге тұра алмайтынын, бірақ әке ретінде қамқорлығын үзбейтінін айтты. Алидің айтуынша, аналары тек Каролиннің талабына келсе ғана түрмеден босап шыға алады. Алайда Жәмиле бұл шартты қабылдаудан бас тартқан. Егер ол ажырасуға келіспесе, Каролин арызын қайтарып алмайды, демек, Жәмиле ұзақ жылдар бойы темір тордың ар жағында қала бермек. Али балаларына аналарына бұл жағдайды түсіндіріп, дұрыс шешім қабылдауға көндіруді сұрады. Бірақ Мете бұл сөздерге шыдай алмай, әкесіне «Сен енді бізге әке емессің» деп, бөлмеден шығып кетті. Келесі күні адвокат түрмеге келіп, Жәмилемен сөйлесті. Ол әйелдің жалғыз босау жолы Каролиннің талабына көну екенін айтты. Бірақ Жәмиле үнсіз ойланып қалды. Осы уақытта Каролин Алидің мазасын алып, «Мені жалғыз қалдырдың, әйелің қашан ажырасуға келіседі? Егер келіспесе, түрмеде шіріп отыра берсін» деп ашуланып, жылап жатты. Түрмеде Жәмиле қиын жағдайға тап болды. Екі тұтқын оны әжетханада ұрып-соғып, неке жүзігін тартып алды. Олар оны қорқытып, бұл оқиғаны ешкімге айтпауын талап етті. Жәмиле әлсіз күйде еденде жатып, есін әрең жиды. Каролинді дәрігер тексерген соң, оны ертең үйге шығаратынын айтып, оған жақсы күтім керек екенін ескертті. Каролин бұл сөздерді ести сала, «Мені күтіп алатын адам бар ма? Менің үйім жоқ» деп тағы да шағымданды. Осы кезде Кахан өз сезімін жеңе алмай, Беринге келіп, оны жақсы көретінін ашық мойындап кетті. Ал Каролин болса, Алидің үйіне барып тұруды шешті. Бұл туралы айтқанда, Али ашуға булығып, «Осы жағдайдан кейін менің үйімде қалай тұрмақсың? Жұрт не дейді? Бұл саған Голландия емес, бұл Түркия» деп қатқыл жауап берді. Күн батқанда Али теңіз жағасында отырған балықшыға ішіндегі күйзелісті ақтарды. Ол өзін екі оттың ортасында қалғандай сезінетінін айтты. Бір жағы тозақ, бір жағы жұмақ, бірақ өзі тозақта өмір сүріп жатқандай еді. Мете болса, әкесінің Америкадан алып келген қымбат сағатын сатып, өзіне мандолина алды. Кешкісін бөлмесінде аспапта ойнап отырған кезде әкесі кіріп келді. «Мынау не дыбыс?» деп сұраған ол, Метеге мандолинаны қайдан алғанын білгісі келді. Баласы сағатын сатып жібергенін айтқанда, Али ашуға мініп, қымбат сағатты арзанға сатып, «Мынау құралды алдың ба?» деп ұлын ұра жөнелді. Мете қашып, бөлмесіне жүгіріп барып, есікті Берин сыртынан бекітіп қойды. Бірақ Али оған ашулы еді. «Мені құлыптағанды көрсетемін» деп айқайлап, есікті теуіп сындырып, балаларының көзінше ашу үстінде мандолинаны қабырғаға ұрып, сындырып тастады. Балалар үнсіз бір-бірін құшақтап, болған жайтқа сенер емес. Сол сәтте Али ауыр үнмен, «Ертеңнен бастап Каролин осы үйде тұрады» деп мәлімдеді.